Мектепті 15 миллионға сатып жіберген әкімді әшкерелеймін. Екі ай ішінде мемлекет мүлігін қайтарыңдар. Мәжілісмен мақсат толықпай Алматы облысы әкімінің табанына тас қойды. Ал ақын депутат Ринат Зайтов әуежайға 1000 күйшіні жинап, адайып тартқызбақшы. Ұшаққа домбырамен кіргізбейтін әуе компанияларын бір жақты қылыңыз деп индустрия министрлігіне шүйлікті. Қысқасы, парламенттегі атышулы депутаттар бүгін атқарушы билікке азуын көрсетті. Көптен бері мәжіліске бармаған әріптесім бүгін барып, шулы жиынға тап болғанға ұқсайды. Мәжіліс қабырғасында депутат Мақсат Толықбай 15 миллион теңгеге мектеп жекенің меншігіне сатылып кеткенін мәлімдеді. Халық қалаулысының сөзінше, білім ошағы Алматы облысында орналасқан. Ол бұл сұмдық жаңалықты өңірдегі тұрғындармен кездесу кезінде естіп, жағасын ұстапты. Біз сізге бір сұмдықты айтайын, біз бар мектептің өзін сатып жатырмыз қазір. Мына Алматы облысы Қарасай ауданы Шалқар ауылында Ломоносов дейтін орта мектеп болған, 250 балаға арналған. Соңғы жылдары толығымен капиталды ремонт жасалды, жаңадан спорт залын салып берді, бүкіл ауылдың балалары қуанып жүргенде сол ауылды мектебін сатып жіберді жеке қолға. Ол кім сатады? Соқты әкімдік сатады, басқа кім сатады? Бір қызығы, білім ошағының иесі бірнеше рет ауысқан екен. Бұл бәс саудасы қай әкімнің тұсында жасалған әзірге белгісіз. Депутат Мақсат Толықбай Алматы облысының әкімі Марат Сұлтанғазиевке мектепті халық игілігіне қайтаруға 2 ай уақыт берді. Осы аралықта мәселе шешілмесе, бас прокуратураға шағымданатынын ескертті. Депутаттың сөзінше, Шалқар ауылының өзінде ескі үйлердің өзі 17 миллион теңге тұрады екен. Ол біреуден алған 15 миллион теңгеге сатқан, содан цепочка кеткен, ол біреуге 80 миллион сатқан. На прокуратураға айтым, қайда қарап осындар деп, шамамыз келмейді дейді. Алматы облысының әкімі бұл қай әкімнің үстінде қалай сатылғанын оны анықтау оңай емес, бәрін біліп отырмыз. Осы тез арада қайтарыңыздар, әйтпесе бүкіл фамилияның соңына жетем. 2 ай уақыт береміз. Мәжіліс қабырғасында ұлттық аспабымыз да сөз болды. Депутат Ринат Зайтов әуе кемесінің бортына домбыраны кіргізбей ақын қыздың қолынан жұлып алмақшы болған әуе компаниясының өкілдеріне шүйлікті. Еске сала кетейін, ақын Айшолпан Тілеутайды Алматыдан Астанаға ұшайын деп тұрғанда еліміздегі лоукостер компания өкілдері домбырамен ұшаққа кіргізбей қойған еді. Неге біз өзіміздің елімізде домбыраны қорлықпен тасу керекпіз? Неге бізді елдің көзінше флайерстан қызметкерлері неге мен жұлқылау керек? Қаншама артымызда ағалар тұрып, біреуі, әй, ол қазақтың домбырасы ғой, мынау қазақтың қызы ғой деп айтпады. Халық қалаулысы Ринат Зайтов әуе компанияларына жауапты министрлікке осы мәселені тезірек шешіп беруді сұрады. Депутаттың сөзінше, ұлттық аспаптарымызға құрмет көрсетіліп, еш кедергісіз реестрге кіргізілуі қажет. Домбыра деген ішінде бірде бір металл жоқ, құрамында қойдың ішегі, қарағайдың ағашынан басқа құрамында ештеңе жоқ, ешқандай зияны жоқ. Қазақтың өзі саусаққа толмастай бір 4-5 аспабы бар ұлттық. Сол аспаптар самолетке кіруге рұқсат алсын. Егер ала алмайды екен, онда Алматының Астананың әуежайына жоқ дегенде 1000 домбырашыдан қойып қойып, адай күйін айтып, жалынып сұрайық егер сіздердің қолдарыңыздан келмесе. Ал ауыл партиясынан сайланған депутат Анас Баққожаев елді мекендерге мұражайлардың қажеті шамалы деп айды аспанға шығарды. Ауылдар ең алдымен инфрақұрылымға мұқтаж дейді. Зачем? Көп ауылдарда жағдай жоқ. Елді мекендер өркениеттен алыстап қалған сәтте оларға мұражайлардың не керегі бар? Ауылдарға ең бірінші сапалы жол керек. Я түсінемін, рухани жағынан даму қажет, бірақ ауысу мәселесі де өзекті болып тұр. Сондықтан жауаптыларға ойлану қажет. Жалпы бүгінгі мәжілістегі үкімет сағатында ұлттық экономика министрі Әлібек Қуантыров есеп беруге келген. Ведомство басшысы өз баяндамасында елді мекендердің жай-күйі жөнінде мағлұмат айтты. Оның сөзінше, елімізде болашақта 2800-ден астам ауыл жабылуы мүмкін. Себебі мекендер облыс орталықтарынан шалғай орналасқан. Сондай-ақ ол жерлерде 700 мыңға жетер-жетпес халық тұрады екен. Ал тұрғындар жаппай қалаларға қоныс аударуы да ауылдардың жойылуы уна себеп болуы ықтимал. Қайыркен отыншы Мейірбек Абдрахман, Еуразия 1-арнасы.